Елімізде балалардың жоғарғы қабаттан құлап көз жұму жағдайы жиілеп кетті. Бұған көбіне ата-аналардың немқұрайлылығы себеп. Ал ақ халаттылар қолдан келген көмегін көрсеткенмен бүлдіршіндерді ажалдан арашалап қалу мүмкін болмай жатады. Бірақ таяуда елордалық дәрігерлер 13-ші қабаттан құлаған баланың өмірін сақтап қалды. Тақырыпты тілшіміз Рауан Мыңбаев сабақтасын. Бұл тұрғын үй кешені елордадағы ең биік үйлердің бірі. Оқыс оқиға осыдан бірнеше күн бұрын дәл осы үйдің ауласында болған. 7 жастағы бала терезе алдында ойнап отырып 13-ші қабаттан төмен құлап кетеді. Абырой болғанда оның көрер жарығы әлі бар екен. Ойын баласы ауладағы мынадай талдардың үстіне құлап ажалдан аман қалады. 7 жастағы бүлдіршіннің 13-ші қабаттан құлап ес-түссіз жатқанын ең алдымен көршілер көрген. Дереу жедел жәрдемді шақырған да солар. Ал ата-анасы болса, мән-жайды кейін біледі. Яғни бүлдіршін ауруханаға аты-жөні белгісіз күйде түсіп, жансақтау бөліміне жатқызылады. Ал қазір оның жағдайы жақсарған. Ауруханадан шығарылып, ата-анасының бақылауына берілді. Реаниматологтар, травматологтар, хирург, нейрохирургтардың бақылауында болған, реанимацияда 2 күн жатып. Содан бала жабық бас миы жарақаты, бас миының соғылу диагнозымен отделениеге ауыстырылды. Қазіргі жағдайы қалыпты, қазір уже үйінде, бір айдан кейін бізге қайтып келеді реабилитация, оңалту ем алу үшін. Еш жері сынбаған, Таяуда павлодарлық бүлдіршінде осындай жағдайға душар болды. Мына бейнематериалдан оның 4-ші қабаттағы терезе жақтауын ұстап тұрғанын көруге болады. Абырой болғанда бала құтқарушылардың көмегімен 10 метр биіктіктен дін аман түсірілді. Бұл аз десеңіз, Қарағандыда да бүтіндей бір отбасы қайғыдан қан жұта жаздады. Егер дүкен шатыры болмағанда 4-ші қабаттан құлаған баланың көз жұмуы мүмкін еді. Основная причина вообще любой балаларға ата-аналар тарапынан тиісті бақылаудың болмауы осындай төтенше жағдайларға алып келеді. Оларға белгілі мөлшерде уақыт бөлініп, әрбір қимылын қарап отыру шарт. Сондықтан балаларға да, ата-аналарға да түсіндірме жұмыстарын жүргізу қажет деп ойлаймын. Төтенше жағдайлар комитетінің мәліметтеріне сай, биыл елімізде көп қабатты үй балкондарынан 30-ға тарта бала құлап, басым бөлігі көз жұмды. Бұл ресми тіркелген дерек қана. Яғни қайғылы жағдайлардың саны бұдан да көп болуы ықтимал. Сондықтан ата-аналар балалар қауіпсіздігіне қатысты қосымша шараларды қолға алуы керек. Осы ретте мамандар терезелерді 10 сантиметрден артық ашылмайтындай етуге және арнайы темір торларды орнатуға шақырады. Рауан Мыңбаев, Ерлан Наурызбаев, хабар 24, Астана.